Қостанай облысының Көктал ауылында жаңа мектеп ашылды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асқан бұл игі іске ауыл азаматтары да біріксіде атсалысқан. Балалардың сапалы білім алу үшін оқу ордасы барлық қажетті құрал-жабдықтармен жарақталған. Тұңғыш президент күнімен тұстас келген жаңа мектептің ашылу салтанатына біздің тілшіміз де қатысты. Көктал ауылының балалары осы күнге дейін жарты ғасыр бұрын салынған мына мектепте оқып келді. Саманнан тұрғызылған білім ордасының әбден тозығы жеткендіктен былтыр апатты жағдайда деп танылған еді. Сондықтан ауылда жаңа мектептің бой көтеруі көкталдықтар үшін ерекше оқиға болды. Бұл енді киелі қасиетті Көктал еліне бұл үлкен ескерткіш, үлкен қуаныш. Әр ауылды сақтап қалу үшін біріншіден мектеп салу керек. Себебі халық балаларын оқыту керек. Олар біздің келешегіміз. Оларға білім керек. Жергілікті шаруалар мектептің жобалық сметалық құжаттарын әзірлеуге 5 миллион теңге жинап берген. Ал жалпы екі қабатты ғимарат құрылысына 260 миллион теңге жұмсалған. Қазір мұнда 144 ауыл баласы тәрбие білім алып жатыр. Бұл робототехника бас ерекшелігі тістерді ажыратып тақандарды итеру. Робот техника құрастыру, мультимедиалық лингафон кабинеттері, спортзал, шеберхана бәрі бүгінгі заман талабына сай. Ал ұстаздар қауымы биыл жас мамандармен толыққан. Мен өзім осы ауылдың тумасымын. Осы мектепте өскен, 11 жыл бойы осы мектепте оқыған. Сондықтан ауылға шақырам жастар жұмыс істеуге. Барлық жағдай жасалған жастарға. Тобыл өңірінде келер жылы да бірнеше білім беру нысандары салынады. Қостанайдың өзінде үш ауысымдылықты жою үшін екі мектептің құрылысы басталады. Сондай-ақ планируется будущее. Алдағы жылдары Қарабалық, Қарасу, Амангелді аудандарында Әуликөл ауданының Аманқарағай кентінде мемлекеттік тілде оқытатын мектептер салу жоспарланып отыр. Және олар 300-ден астам оқушыға есептелген ауқымды толық жабдықталған білім ордалары болады. Ал көкталдықтар ескі мектепті де қараусыз қалдырмаймыз дейді. Оны жөндеп балабақшаға айналдырсақ деген ойлары бар. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай облысы.